Vocabulary News 22 unit. Бүгін бізде сөздердің бүгін adjectives өтеміз. Adjectives деген бізде сын есімдер. Олардың good and bad, жақсы және жаман түрін өтеміз. Жақсы және жаман дегенде ол просто етістіктің дәрежелері. Хорошо? Біреу бірдеңе туралы жақсы деу, бірдеңе туралы жаман деу. Біріншісі good adjectives. Positive, то есть жақсы жағын айтатын сын есімдер. Біріншісі ол good. Бәріміз білеміз good, жақсы деген сөз. A good restaurant, жақсы ресторан. A better restaurant, better деген жақсырақ, салыстырмалы түрі. The best restaurant, ең жақсы ресторан, бұл уже андай салыстырмалы емес, күшейтпелі, ең күшті деген сөз. Егер бірдеңені салыстыратын болсақ, this restaurant, мына ресторан is better, жақсырақ than that one. Анаған қарағанда. Than деген қарағанда деген сөз. Мынаумен салыстырғанда. Енді бізде мына жерде мына плюстарды көріп тұрсыңдар ғой. Плюстар деген сөз ол жаңағы дәрежесін айту, қаншалықты жақсы. Біріншісі ол жақсы, обычный, то есть просто жақсы. Nice, тоже мына жақсымен бірдей. Nice десе де болады, жақсы десе де болады. Ол дәрежесі бірдей, ол прям күшті, супер деген емес. Lovely деген nice дегеннен жақсырақ. Бірақ ол салыстырмалы түрі емес. Nice деген жақсы, lovely деген жақсы екен. Кішкене андай несі, дәрежесі күштірек. Wonderful деген керемет деген сөз. Мына ресторан керемет екен. Good болса, мына ресторан жақсы екен. Excellent деген мінсіз, идеальный деген сөз. Excellent деген ең күшті дәрежесі. Мынау excellent екен, прям супер, идеальный екен деген сөз. Окей? Мысалы, that's a nice jacket. Мына әйел мынаған айтып отыр. Сенің пиджагың жақсы екен. Thank you, рахмет. Все. Сенің пиджагың жақсы екен. Жақсы. Бопты. Все. Келесі, it's a lovely day today. Бүгін қандай жақсы күн? Қандай жақсы күн деп мынау бір-біріне айтып отыр. Бүгін қандай жақсы күн? Да, прям, бүгін жақсы күн екен емес, бүгін жақсы күн екен, деп кішкене қосады. Келесі, a wonderful view, керемет көрініс. View деген көрініс, wonderful деген керемет көрініс. Мына көрініс керемет екен деген сөз. Келесі, Mary is a wonderful person. Mary керемет адам. Mary деген прям күшті адам екен. Everybody loves her. Бәрі оны жақсы көреді. Күшті адам екен деген сөз. Керемет адам деген сөз. Енді, do you want to go to London on Saturday? Сен қалайсың ба баруды Лондонға суббота күні? Сен суббота күні Лондонға барғың келе ма? That's an excellent idea. Бұл күшті идея, very good, прям супер идея екен. Күшті, керемет екен деген сөз. Енді мына жерде тағы да бірдеңеге просто бір сөзбен сен өзің сезіміңді бір сөзбен ғана жауап берсе де болады. То есть бір сөзбен жаңағы біреудің саған айтқанына жауап берсең болады. The train arrives at 6 o'clock. Поезд келеді сағат 6-да. Dinner is at 7. Ужин сағат 7-де. Поезд келеді 6-да, ужин сағат 7-де. Excellent, идеально. Прям супер деген сөз. Great деген тоже. Керемет деген сөз. Wonderful тоже. Күшті екен деген сөз. Lovely, жақсы екен деген сөз. Perfect деген прям идеально, супер, точка в точку, прям деген сөз. Хорошо? Мынаны деп жазып қойыңдар. Дегенде деп. Білмеймін, қалай жазасыңдар, бірақ соны жазып қойыңдар, көріп. Хорошо? Ладно, келесі. Bad adjectives. Жаңа жақсы good adjectives өттік, енді bad adjectives. Негативный мағынадағы. Ең простое bad. Жаман. Оның салыстырмалы түрі the worst. Worst деген жаманырақ, бірдеңеге салыстырғанда. Worst. The worst ең жаманы. Прям ең жаман екен. Окей? Сосын, бұл просто бізде бір дәреже жамандық. Екі дәреже жамандық, ол жаманырақ, ол awful. Awful деген ужасын деген сөз. Прям не болып кетті деген сөз. Просто жаман емес, прям жаман екен деген сөз. Прям қатты жаман.
Terrible деген прям ужасный деген сөз, прям вообще жаман деген сөз. Енді мынау да дәл сондай дәрежеде horrible деген прям адам сенгісіз жаман. Horrible деген адам қорқатындай жаман. Horrible деген. Хоррор деген фильмдерді білесіңдер ғой, иә, ужастик. Сол ужастик сияқты страшно жаман деген сөз. Terrible деген өте жаман, horrible деген страшно жаман. Адам ол туралы ойласа уже қорқып бастайды. Того жаман. Хорошо? Мысалы, bad weather жаман погода. Просто жаңбыр жауып жатыр, кішкене жел үріп жатыр, жаман погода. Енді мына қыз өзінің шашына қарап жатыр, айтады, менің шашым қандай жаман деп. My hair is awful. Менің шашым вообще ужас деген сөз. Хорошо. The weather last year, погода өткен жылы болды worse than this year. Жаманырақ than this year. Осы жылға қарағанда, осы жылмен салыстырғанда. Tim is a horrible person. Tim өте прям ужасный адам. Өте жаман адам. Nobody likes him. Ешкім оны жақсы көрмейді. Okay? Horrible деген адамдар туралы қолданады. Horrible адамдар туралы. Мен мына жерге бүйтіп қойыңызшы. Адам суретін салып қоямын. Horrible адамдар туралы айтады. Terrible бізде ситуация туралы. Situation. Ситуация туралы айтады. Horrible деп адамдар туралы айтады. I had a terrible day at work today. Менде болды өте жаман күн жұмыста бүгін. Менде жұмыста бүгін өте жаман күн болды. Ужасный күн болды деген сөз. Used about situation. Ситуация туралы қолданады. Келесі. The traffic's terrible at 5 o'clock on Fridays. Жол жүру, трафик жаман болады. Ужасный болады сағат 5-те, кешкі 5-те, пятница күні. Кешке 5-те, пятница күні жол жүру невозможно, вообще ужасный деген сөз. Енді not bad. Not bad деген бізде жаман емес, нормально, болады деген сөз. Хорошо деген сөз. Ол кішкене позитив дегенге келеді. Not bad, жаман емес. Типа, Құдайға шүкір деген сөз ғой, осығанда шүкір деген сөз. I get $500 a week in my job. Мен аламын $500 аптасына өз жұмысымда. That's not bad. Бұл жаман емес. Жақсы деген сөз. Аша good дегеннің синонимі, not bad. Енді, егер сен прям өзің эмоцияң көрсетіп, не деген жаман зат мынау десең, сонда how деп айтсаң болады. Басында how деп айтсаң болады. Мысалға, how bad деп айтуға болмайды бірақ. Да? Бэтпен қолданбайды, тек қана бэтпен қолданбайды. Қалғандарымен қолдана береді минустардың. I have to get up at 5:30 tomorrow. Мен мәжбүрмін оянуға сағат 5-те ертең. Мен сағат 5:30-да ертең ояну керекпін. Oh, how awful или oh, how horrible. Қандай жаман ситуация еді. Қалай, қаншалықты жаман бұл. Прям ужас екен ғой мұнаң деген сөз. Түсіндер ма? Вот осыны oh, how awful, oh, how horrible дегенде прям осы интонациямен жазып алыңдар. Не деген ужас мынау деген сөз. Хорошо? Не деген ужас мынау деген сөз. Шо сен таңғалып солай айтқаның. Кішкене эмоция қосып. Хорошо, енді тапсырмаларға өтейік. Тапсырмалар бізде мынандай, как обычно. Сендерге кішкене уақыт берем осыларды жасауға, басында түсіндірем не істеу керек екенін, сендер өздерің істеп, паузаға қойып, істеп, сосын менімен бірге жауаптарыңды тексерсеңдер болады. Бірінші тапсырма, fill in the gaps, бос орындарды толтыру керек, жаңағы сөздермен. Хорошо, бұрын басында өттік қой, сол сөздердің біреуін әрге жақсы немесе жаман қылып қою керек. Қазір паузаға қойып, осыны жазып көріңдер, ситуацияға қарап, сосын менімен бірге жауаптарын тексерсеңдер болады. Давай. Хорошо. Енді тексерейік. My hair, біріншісі, my hair is awful. Менің шашым түрі өте жаман. I must go to the hairdresser. Мен бару керекпін. Hairdresser деген жаңағы шаштараз. Шаштаразға бару керекпін. Екінші, the weather,
Погода. I don't want to go out. Мен сыртқа шыққым келмейді. The weather is terrible болсыншы. Погода ужасный. Мен сыртқа шыққым келмейді. The traffic, жаңа жол, in the city center, қаланың ортасында, take the train, лучше пойызбен бара сал. The traffic is awful. Да? Лучше пойызбен бара сал. That's a бұл идея. Let's do it. Давай осыны істейік. That's a great idea. Бұл керемет идея. Great өтіп па? That's perfect. Great idea дейді. Great деген керемет деген сөз. How, қалай леп белгісі. 3 exams on the same day. 3 экзамен бәрі бір күнде. Бір күнде 3 экзамен болған. Қандай terrible. Қандай жаман бұл. What a house. Не деген үй. The sea, жаңағы мұхит, теңіз, only 100 meters away. Всего лишь 100 метр қашықтықта. Үйіңнің жанынан 100 метрде сенде теңіз бар. Не деген қандай? What a great, good, very good, excellent, good, what a perfect house. Perfect болсын. Идеальный. Қандай идеальный үй, Өз варианттарым тоже мынайда позитив болады, короче. My timetable is not, менің расписанием емес, бірдеңе I'm free on Wednesday. Мен боспын среда күні және пятница күні. Мен расписанием is not bad. Қатты жаман емес. Мен среда және пятница күндері боспын. Келесі. Екінші тапсырма, тағы да қазір пауза қойып істеп алыңдар, мен түсіндірейін. What can you say? Сен не деп айта аласың? Someone says to you. Егер саған біреу былай айтса. Біріншісі, do you like my new jacket? Саған менің жаңа пиджагым ұнай ма? Екіншісі, I have to get up at 4:30. Мен ояну керекпін 4:30-да ертең азында. Үшінші, shall we go out for dinner tonight? Давай бүгін сыртқа шығып ужин жейік. Төртінші, in your town, сенің қалаңда. Excuse me, кешірім сұрайын. Is there a good restaurant in this town? Бұл қалада жақсы ресторан бар ма? Бесінші, what sort of person your English teacher? Сенің қандай адам сенің ағылшын тілі мұғалімің? Хорошо, мынаған жаңағы бұрынғы беттен жауаптарды жазып көріңдер, өз варианттарыңды. Хорошо? Давай. Окей. Енді қазір тексер. Do you like my new jacket? Yes. It's nice. Ол әдемі, жақсы. I have to get up at 4:30 tomorrow morning. Oh. Қандай? How terrible. Қиналып қапсың ғой 4:30-да отырып. Shall we go out for dinner tonight? Ужинға барайық па бүгін? Yes. Great idea. Күшті идея. Инетан жақсы ресторандар бар ма? Мен жауап берерім. I don't know. Мен білмеймін. Сендерде прям позитив жауап болса болуы мүмкін. What sort of person your English teacher? Мұғалімің қандай? He is an excellent person. Прям идеальный күшті адам деген сөз. Хорошо. Так, келесі. Мына жерде мыналарға, мына сол жақтағыларды, мына жауаптарға сәйкестендіру керек. Қазір оқып шығыңдар, паузаға қойып, сәйкестендіріп көріңдер, сосын тексереміз. Давай. Окей. Давай тексерейік. Blue sky, көк аспан, то есть аспан ашық. Күн шығып тұр, және 25 градус. Не ол?
lovely weather. Да, күн ашық, 25 градус, күн шығып тұр. Прям, әдемі погода. Идеальный погода. 5 stars, 5 жұлдыз. Very famous, өте танымал. Не ол? The best hotel in town. Қаладағы ең күшті отель. Bad person, жаман адам. Nobody likes him. Ешкім оны жақсы көрмейді. A horrible person, ужасный адам. 90 out of 100 in an exam. 100-ден 90 алдың экзаменда. Не болады? Керемет жаңалық. Wonderful news. Grey sky, серый аспан. То есть аспанда бұлт болып тұр. Жел, жаңбыр, 11 градус. Короче, мынау Астана или Петропавл. Сондай погода болып тұр. Қандай погода? Ужасный погода. Сол үшін жігіттер, қыздар, Шымкентке келіңдер. Шымкентте бізде всегда blue sky, sun 25, как минимум 30-35 болады жазда. Идеальный погода. Шымкент прям күшті қала. We can take a taxi. Біз таксимен бара аламыз. Давай таксимен барайық. Да, күшті идея, идеальная идея. Хорошо? Так, мына жерде тағы да сөздер бар. Осы сөздерді қазір мағыналарын прям точно сендерге жазып бере алмаймын. Бірақ бұлардың барлығы дәрежесі good пен badтен жоғарырақ, да, то есть қаттырақ. Мысалы, dreadful. Dreadful деген тоже ужасный, ол бізде badқа кетеді. Dreadful деген ол бізде, бір 2 минус сияқты. Мына жерде 1 минус болса, мынау 2 минус. Ghastly. Ghastly дегенді, егер сендер сөздіктен қарасаңдар, оның мағынасы болады бізде ghastly, көрекші. Ужасный деген сөз, өте жаман деген сөз. Ghastly, ол да бізде 2 минус болады. То есть badтан жаман. Хорошо? Gorgeous. Gorgeous деген прям oh my god, не деген әдемі деген сөз. Мысалға, сен там мамаң келе, там әйелің сұрайды ғой. Дорогой, как я выгляжу, десең, gorgeous, you are gorgeous. Сен әдемісің, не деген, мені өлдім, сындым саған деп айтсыңдар болады. Хорошо, gorgeous. Gorgeous. Ол бізде прям 1 емес 3 плюс болады. Өте жақсы деген сөз. Marvelous. Marvel деген бізде сказка, чудо деген сөз. Marvelous деген ол бізде чудесный, прям андай, как его? Короче, сказка сияқты деген сөз, как в сказке деген сөз ғой. Marvelous. Ол да бізде плюстары прям 3 плюс болады. Horrendous. Horrendous деген өте жаман деген сөз. Horrendous. Ол бізде 3 минус болады. Так, давайте тексерейікші. Horrendous деген точно сондай ма? Horrendous. Да, ужасный. Жаман деген сөз. Fine. Fine деген, нормально. Fine, that's fine. Нормально. Ол 1 плюс. Good, fine, nice деген екеу мағынасы бірдей. Superb. Superb деген ол прям идеальный, одан күштісі жоқ деген сөз. Самый лучший деген сөз. Superb, прям 3 плюс. Brilliant. Brilliant деген ол бізде, прямой мағынасы ол бізде прям алмаз, бриллиант деген сөз. Прям, енді біреуге сондайсың десең, онда бриллиант. Прям күшті деген сөз. Прям идеальный емес, бірақ супер деген сөз. 2 плюс қояйық. Хорошо? Бүгінге осы сөздер жазып алыңдар, жаттап жүріңдер, және өмірлерінде прям күнде қолдансаңдар болады. Просто good, bad дей бермей. Хорошо? Осы сөздерді қолданып практика жасаңдар. Келесі уақытта көріскенше.